Егемендіктің 20 жылдығы, дамудың 20 жылдығы. Қазақстан қандай жетістіктерге жетті? Отандық бизнесті қолдау. Қазақстанды қамтуды дамыту бағдарламасының мақсаты осындай. Ол нәтижесін де беруде. Мұнай, газ саласының өнімдерін жергілікті өндірушілерден сатып алу 2009 жылмен салыстырғанда 6 есе өсті. Ұлттық компаниялар келісім шарттардың көп бөлігін қазақстандық фирмалармен жасауда. Жүйе құраушы кәсіпорындарда жергілікті қамту үлесі 21% ды құрады. Ал бұл 135 миллиард теңгеге тең.